Кітап білім бұлағы. Кітап алтын қазына деп жатамыз. Десе де сөзіміз бен ісіміз қаншалықты үйлесім табады? Құрметті көрермен, сіз 24 сағаттың неше бөлігін кітапқа арнап жүрсіз? Жарайды. Бұл сауалдың жауабын сіз ойлана тұрыңыз. Ал біз дәл қазір Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтарынан осы сауалға жауап іздеп көреміз. Интерес жоқ қой, телевизор бәрі, компьютер. Қысқарту керек ана бір жаман ойындар. Сонда ғана бұл сосын мектепте де өзгерту керек мұғалімдердің көзқарасын. Оларда интерес жоқ қой, бұлар мектептен келеді де кітаптың бетін ашпайды. Кітапханан қай жерде екен деп мен негізінде. В общем, жастармен жұмыс өте нашар ғой. Не то что кітап оқу, спорт жағынан да нашар. Любой спорт мектептеріне барса жаңа, бәрі платный. Соңғы оқыған кітабыңыз? Райымбек Батыр туралы. Кім шығармасы? Кім шығармасы, мен ұмытып қалдым. Десетін уақыт жоқ болуы да мүмкін. Жұмысқа әбден жа беріліп, жұмысын табыстап отқан болатын болса, уақыттар жетпеуі мүмкін енді, оны түсінігі болады. А енді уақытта жоқ дегендер, мейлі уақытым жоқ дегендер, уақыты бос көптір көп қой, мысалы үйінде азында түске дейін ұйықтайды, түсінгін кешке дейін ұйықтайтын жастар бар. Олардың не ойлайтынын мен түсінбеймін, бірақ оқимын деп талпынған адам уақыт табуға болады. Алпысты алқымдаған ағамыз дұрыс айтады. Иә, уақыт табуға болады, егер кітап оқуға ынта болса. Біздіңше бар мәселе кітапқа деген қызығушылықтың төмендігінен туындаса керек. Бірақ бұл түйткілдің түйін тарқатудың жолын дербес білім беру ұйымы ұсынып отыр. Аталған ұйым оқушыларды рухани тәрбие мен шығармашылыққа бейімдейтін зияткерлік мектеп оқушысына оқуға ұсынылатын 100 кітаптың тізімін жариялады. Елбасының бастамасымен бой көтерген зияткерлік мектептердің білдей екеуі Шым шаһарында орналасқанын ескеріп, химбиология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде болдық. Жалпы бізде Назарбаев зияткерлік мектептерінде 100 кітап жобасы бар. Сол 100 кітап жобасын іске асыру аясында біз биылғы жылы таңғы жиындарды ұйымдастыру әдіс тәсілін 7-ші, 8-ші, 9-ші сыныптарға осы бағытқа бағыттадық. Балалардың міндеті таңғы жиын кезінде кітапты оқып, 3 аптада бір кітапты бітіру керек және оның соңында бук-трейлер түсіріп, ол кітаптың желісімен немесе сурет салып, немесе эссе жазып деген сияқты көптеген байқаулар ұйымдастырылады. Қарашадан бастап біз мектепте тайм рединг деп аталатын іс-шара болып жатыр. Ол іс-шара, яғни барлық оқушыларда оқушылар және де мұғалімдер сағат 11:50 мен 12:30 арасында аптасына 2 рет, сейсенбі мен бейсенбі күндері барлығы түгел кітап оқиды. Сұранысқа ие осы, яғни 100 кітап бойынша, және де одан қоса бізде Пингвин Лайбрери деген кітаптары бар. Олар өте кішкентай, оқушылар алып осы үзілістің арасында 15 минуттың арасында оқып, тез-тез күні 3 кітаптан оқып әкеп беруіне мүмкіндіктер болып жатыр. Мектеп кітапханасындағы 25 мың кітап қорының ішінен әрбір тізімдегі 100 кітапты оңай тауып алуға болады екен. Өйткені мұндағы оқуға міндеттелген әрбір кітапта мынадай 100 кітап деген арнайы белгі қойылған. Аталған тізімге қазақ ақын жазушыларының 60 туындысы, орыс классиктерінің 20, ағылшын тіліндегі шоқтығы биік 20 туынды кірген. Үш тұғырлы тіл саясатын жүзеге асырудың бірден бір тиімді жолы да осы секілді. Мен осы мектептің оқушылар сенім артқан президенті ретінде резинг тайм уақытында барлық оқушылар кітап оқу менің де бас назарымда. Ол үшін біздің мектеп барлық жағдайлар жасап жатыр, арнайы орындар жасап жатыр, кітаптарды бізге алып келіп кітапханада мектеп оқушыларына сай, мектеп оқушыларының қызығушыларына сай көптеген кітаптар бар. 100 кітап жобасындағы кітаптардың барлығы бізге 100 жылдық өміріміз бойы керек нәрсені бізге береді. Жалпы бұл оқу сағатының қазіргі күнде педагогтар үшін, оқушылар үшін де өте көп берері мол деп ойлаймыз. Өйткені күнделікті жұмыс барысында аз ғана уақыт болса да соны оқуға арнайы бөлу, бұл педагогтардың өзін-өз дамытуына, сондай-ақ кәсіби тұрғыдан жетілуіне,
соғал бағыттағы кітаптарды, әлемдік әдебиеттерді, отандық әдебиеттерді оқып танысуына үлкен бір мүмкіндік жасайды. Арнайы уақыт бөлінгеннен кейін сол уақытты тиімді пайдаланып, мұғалімдер жаңа бағыттағы кітаптарды оқуға уақыттарын арнайды. Сондықтан да бұның берері мол деп ойлаймыз. Жалпы сол бағытта мектеп әкімшілігі де қазір мына басқару жүйесіне арналған мынау заманның өзгерісіне орай әлемдік жаңа әдебиеттермен танысып, солардан үлгі алып таныс болу үшін сол бағыттағы кітаптарды оқып жатырмыз. Дамыған 30 елдің қатарына кіруді жоспарлап отырған еліміздің бұл мақсатын іске асыратын негізгі қозғаушы күші жастар екендігі сөзсіз. Қазақстанның болашағы жастардың қолында деп елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты жиі айтып жүр. Айтып отырам, дұрыс айтады. Кітап оқығандар компьютерде отырғандарды басқарады болашақта. Білім кітапта. Түсінген адамға бұл сенімнің артқан жүгі ауыр, өйткені ел басқаратын азамат толерантты, жан-жақты білімді, еңбекқор болуы шарт. Ал мұндай қабілет-қарымға ие болу үшін хакім Абай айтқан артық білім кітапта ерінбей оқып көріңіз деген өсиеттің өзі жеткілікті болса керек.